Жаңағы сиырдың үстіне мініп алып, жерді айдап, ақыр шаршайды ғой, күн ыстық. Содан жаңағы диқан келеді де сиырдың үстіне секір мініп алады. Шаршады ғой өзі. Содан сиырдың үстіне мініп алады. Чөк десе, сиыр бетеп қарайды да. Түс дейді. Мен сен міну үшін жаратылған емеспін. Мен сауып сүтімді ішеуің үшін, сойып етіңді жеуің үшін жаратылғанмын дейді. Son Peygamber Aleyhisselam айтып жатыр, сахабаларға айтып жатыр. Бұған сендер сенбейсіңдер дейді. Бұған мен дейді. Мұна Әбубәкір дейді. Мұна дейді Омар ғана сенеді дейді. Көресіз бе? Себебі анау сахабалардың өздері бір-біріне қарап қалады да, сиыр сөйлепті ме деп қалады да. Бұл ғайып деген нәрсе, Аллах Субхана ва Тағала сондай өзінің құдіретін білдіріп қойға қадір болған зат та ол. Бұған сендер сенбеулерің мүмкін дейді. Бұған бірақ мен дейді Пайғамбар Алейхиссалам. Мұна Әбубәкір, мұна Омар сенеді дейді да. Қараңыз. Себебі сол мал өзінің не үшін жаратылғандығını біліп жатыр бұл жерде. Бұл жерде маңызды сана сиырдың сөйлеуіне миыңыз кетіп қалмасын тағын. Бұл жердегі мағына, бұл жерде сиыр өзінің не үшін жаратылғандығını біліп жатыр. Біз сауып сүт беру үшін, қараңыз да, және де сойылып етіміз жейілу үшін, теріміз сатылу үшін жаратылғанбыз. Міне үшін жаратылған емеспіз дейді. Біз не үшін жаратылғанбыз ағайындар? Міне бәріміз мектепті бітіргенбіз. Қанша-қаншамыз университетті бітіргенбіз. Біз не үшін жаратылғанбыз? Аллах Субхана Тағала Құр'ан-ы Кәрімде бізге қиналмау үшін бізге айтып қойып жатыр. Ва ма халақтыл джинна вал инса илля лиябудун. Біз жындар менен адамдарды жалғыз ғана өзіме құлшылық қылу үшін жаратқанмын дейді Аллах Субхана Тағала. Біз ибадат үшін жаратылған екенбіз. Құлшылық үшін жаратылған екенбіз. Көшемекенде арақ ішіп алып, тентіреп жүру үшін емес екен. Bir Sirrin деген tabi'in болды. Tabi'in деген sahabаны, peygamberді көргенде sahaba deyilеді, sahabаны көргенде tabi'in deyilеді. Tabi'in, ергешуші деген. Осында Sirrin деген адам болған. Бұл кісі Абдуллах ибн Мас'уд разиаллаху анхудың қызметшісі болған. Былай айтқанда құлы болған. Бұл кісі бір күні Абдуллах ибн Мас'уд үйіне келіп қараса, жаңағы Sirrin деген құлы үйдің бір шегіне отырып алып тұрып, жылап тұрып дұға қылып атқан екен. Жылап тұрып дұға қылып атқан екен. Содан, сен не істеп атсың деді. Содан кейін тұрда мен дұға қылып атырмын деді. Жатпайсың ба деді. Мен деді өзімнің өмірімді деді екіге бөліп қойғам деді, екі нәрсеге бөліп қойғамын деді. Соның бірінші деді, мен бірінші уақытымды сізді разы қылу үшін, сіздің қызметіңізді орындау үшін, себебі сіз менің қожайынымсыз. Мен сіздің бүтін жұмысыңызды екі етпесен, аузыңыздан шыққаннан кейін бәрін орындау үшін өмірімді сарып қылып қойғамын деді. Бірақ мен екінші уақытымды деді, Раббыма Аллаға құлшылық қылу үшін сарып қыламын деді. Аллаға құлшылық қылу үшін. Түнімен намаз оқимын, түнімен Аллаға Құран оқып шығамын, түнімен дұға қылып шығамын деп еді. Абдуллах ибн Мас'уд өзі ұялып кетті. Аллаға құл болған бенден деді, мен құл қыла алмаймын, сен азатсың деп азат етіп жіберді. Қараңыз. Бұл жерден алынатын өте үлкен бір тәлім тәрбие, үйіңізде қызмет қылып жатқан адамды ұрып соғуға сіздің ақыңыз жоқ. Ол сіздің бір жағынан сіздің құлыңыз емес, ол бір жағынан. Қараңыз. Сонда да үйде қызмет қылып жатқан адамдарға сондай бір қопал мәміледе болмау керек екендігі келіп шығады. Жаңағы Sirrin шыққаннан кейін өте бір шаққан адам еді, сауда қылды, ана қылды, мына қылды, әжептәуір ақша жинап алды. Әжептәуір ақша жинап, орташа байлардан болып қалды. Содан бір күн оған айтты, сен деді, неге үйленбейсің деді. Үйлену керек па? Иә деді, үйлену керек деді. Кімге барайын деді? Әбубәкір Сыддықтың қызы барды, соны алмайсың ба? Бар, соны сұрасай деді. Әбубәкір Сыддық ол кезде халифа.
Yani Müslümanların patşası болып turgan vaqt. Sodan ol Sirrin Abu Bakr Sıddık radhiyallahu anhuga keldi de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin halifası Abu Bakr Sıddık'a gelip durup sizin kızınız var ekin, bana kızınızı beriңiz dedi. Bul hayran kaldı. Jaraydı, men oylanıp göreyim dedi. Bırak, sen kimsin? Men Müslümanların patşası bolsam, sen bir kol, jalan ayak degen yok da. Жақсы dedi. Oylanıp göreyim dedi. Bu jerdeki talim terbiyede de üyümüzge kızımızı sorap kelediğimizde jerkimik, kedey boladın bolsa, tügücük boladın bolsa onu üydep, korlap, zorlap, sen kayaktan gelip kaldın, men kimmin, sen kimsin dep durup takabbur bolmau gerek eken de. En keminde biz oylanayık biz, azgana bir köreyik dep durup. Sodan onu Sirrinde tanıytın adamlardı izleydi. Sodan oybay bol Abdullah ibn Mesud'un kulu koy deydi. Sodan sorasanız deydi. Abdullah ibn Mesud'a barıp sorasa Abdullah ibn Mesud aytadi, ol öte takvalı adam deydi. Ol öte kudaycı adam aydı. Ol öte namazı köp adam, öte köp oraza ustaytın adam deydi. Karаңыз da. Onun villası var, jipi var, iki taş üyü var, 1000 koyu var. Yok, bu bizim sözümüz bu. Müslüman adam karаңızda ol öte takvalı adam, ol köp oraza ustaydı. Ol köp namaz okuydu. Öte adam gerçi köp sadaka kıladı dedi. Sadaka kılar eken de, köp sadaka kılar eken de. Sodan razılık berdi de üylendi. Olardyň toyunda, olardyň nekesin Abu Bakr Sıddık kıyıp berdi. Omar ibn al-Hattab çaksılap dua kıldı. Ali radhiyallahu anhu o jerde Kur'an okudu. Öňki ümmettin, sahabalardyň en ülken mıktılary o jerde dua kıldı. Sonda toy ademe jakşı ötdi. Birak kuwanatan vaqt keşigip kaldı. Kuwanış yok. Ayel kötermeydi. 1 yıl ötü kötermeydi, 2 yıl ötü, 5 yıl ötü kötermeydi. Sodan keyin sahabalar aytdı, dedi sen nege bir katın men şektelip kaldın dedi. Jane bir katın alsay dedi. Katının tumayadır, katının kötermey jatır dedi. Başka katın alsay dedi. Kalasaң dedi, sagan kızımızdı beremiz dedi. Bul bay adam bolup ketdi bul. Bul Sirrin odan da bay bolup ketdi. Sagan lüboyumuz kızımızdı beremiz. Başka katın alsay dedi. Jok sabır kılayık da dedi. Allah subhanahu taala bizi sabırga çakırgan koy. Müslüman adam sabırlı bolu gerek eken. Karаңыз da 5 yıl kütü bolgan jok. 10 yıl bol. Bala kötergen jok. Sodan keyin jane adamlar aytdı, dedi, koysa senin de jaşyň ötüp bara jatar. Odan göre ana bizde ol 5 yıl 10 yılda bargan bul odan da bay bolup ketdi. Karаңыз da baylardy bilesizdir go, hazır katınlardan näse ýuksada astyryp jiberet. Birak bul bay bolup ketdi de, jok dedi, biz sabır kılayık da dedi. Bu endi Kuday beretin çıgar, jakşı adamlar dua kılgan koy dedi. 15 yıl boldu. 15 yıl agayınlar mene. Azgana oylanayık. 15 yıl ayeli bana kötergen jok. Tepten ayeli aytdı. Endi dedi, magan cevap berip başkasan asaňyzça debedi. Jok dedi. Sabır kılayık da dedi. Allah bermese dedi. Kim alady onu dedi. Sen kapa bolmasaň boldu dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek hadis-i şeriflerinde aytadi, sizlerden en jakşylaryňyz ayelleriňizge jakşy söylegenleriňiz deydi. Ayelde urup, oturguzup turguzup közüne fingal koyganlarınız emis. Şenimen erkeksinme töbelesini koyalım, kolun kışıp atkan bolsa jogarga çyksaň, üýüňe gaýtyp gelgeň bilmey kalasın. Karаңыз da sen kapa bolmasaň boldu dedi. Sabır kılamız dedi. 20 yıl oldu. Bana yok. Sonda bir kişi geldi de, endi dedi, juda takvalık dedi, osunçalık 20 yıl küttün koyan dedi. Koysay sen dedi. Üylensey dedi. Menin kızım var dedi. 15 yaşar kızım var dedi. Men sagan 15 yaşar kızım da bereyin dedi o. Sonda çanağa aytdı. Ey bawurum dedi. Bul menin ayelim durus, hazır kerteyip kalgan çıgar dedi. Birak da bul da bir vaqtlarda bir üydün sonday gül bolup açılgan kızı edi. Onu hiç kimge kıymasdan magan kıyıp bergen edi. Men onu aldım. Onun bütün kızıgın men kördüm dedi. Endi sen tumadың dep dörüp, onun üstünden katın alıp onu ayda jibersem durus boladı mı dedi. Onda menin adamiligim kayda kaldı dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizge büyütüp talim bermegen koy. Bizge Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabırlı boluga, öte körkem münezli boluga buyurgan koy bizde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Karаңыз, mına keýbir nadandar aytat, musulmanlar bular katınbazlar dep koyup
jiberete әңгімен. Жоқ. Müslümanlar katınbaz olgan emas. Şariat 4 ayol alıga ruhsat bergen. Biroq onu qalagan adam alat. Qaraytın adam alat. Bağalatın adam alat. Körüngen ana жерге tasbağa qo'shib, tuxumun tashlab kete beradigan bo'lsa bo'lmaydi ol. Qarаңыз, qaraytın adam bo'lsa, жағдайын жасайтын болса, енді мына кісі қараңызда серин өте бай. Тіптен әйел тумады 20 жылға шейін тумады да. Соны айтып болғаннан кейін Алланың құдірен 23 жыл уақыт өткенде сериннің әйелі дүниеге бір ұла келді. 23 жылда туды. Қараңызда оның атын Мұхаммед деп қойды. Мұхаммед деп қойды. Muhammed ibn Serrin деген үлкен müfessir, müfaqih, өте үлкен ғалым осы кісі болады. Serrinнің баласы 23 жыл күткен бала осы Muhammed болады, қараңызда. Өте үлкен ғалым адам болған. Атадан бір ұл туса да ата анан ойлайтын, дұға қылатын бала болса жақсы екен да. Біреулер мақтанып жатады, біз 10-біз дейді. 10 болып bir atanın bağalmaydı, bir ata ananın bağalmaydı. 10 bolup ata ananın pensiyasının üstünde oturar tağın. 10 bolup ata anasının bir ret qajılıqqa emes, ona bizning Sarıqashning sanatoriyasına hem aparıp demaldıra almaydı. Onda 10 balanın ne gereği var? Belkim ağayınlar, mene İslam ne egen? İslam bir mehribançılık, İslam bir akıldılık, danalık dini bol.